Үйлену тойын немесе кездесу жұмыс барысындағы маңызды отырыстарды қай күнге жоспарлауға болады? Сәтсіз күндерден қалай қорғану керек? Белгілі бір күндердің сіз үшін қолайлы немесе қолайсыз екенін қалай анықтауға болады? Егер осы сұрақтар сізді қызықтырса, бізбен бірге болыңыз. Туған күніңіз бен маңызды күннің сәйкестігін бірге қоса отырып, сіз таңдаған күннің сіз үшін қаншалықты қолайлы немесе қолайсыз екенін бірге анықтайтын боламыз. Әр күннің өзіндік энергетикасы және әр адамға деген түрлі ықпалы болады. Сіз үйлену күнін немесе маңызды кездесулер мен жауапты шаруаларды жоспарлау барысында қай күннің сәтті боларын білгіңіз келсе, нумерологияның біз көрсететін осы тәсілін мұқият тыңдаңыз. Нақты бір күннің сізге қандай тосын сый дайындап тұрғанын сіздің туған күніңіздің, яғни тағдыр саныңыз бен сол жоспарланған күннің нәтиже шығатын санды қосу арқылы білетін боламыз. Ең алдымен туған күніңізден бастаймыз. Мысалы, сіздің туған күніңіз 1 Наурыз 1985 жыл. Бұл менің туған күнім емес, жай мысал ретінде көрсетіп жатырмын. Енді осы сандардың барлығын бір-біріне қосамыз. 0-1, 0-3, 1-9, 8-5. Бізде 27 сан шықты. Бізге керегі тек бір таңбалы сан. Сондықтан да бір таңбалы сан шыққанша 27 санын тағы да қосамыз. 2-7 тең болады 9. Демек, мысал бойынша сәтті сан 9. Енді сіз таңдағалы тұрған немесе жоспарланған күннің сәтті санын есептеп аламыз. Мысалы, 15 қыркүйек 2020 жылға кездесу жоспарладыңыз. Осы күндегі сандарды бір-біріне қосып аламыз. 1-5-0-9-2-0-2 тең болады 19. 19 бізде 2 таңбалы сан, сондықтан 1 таңбалы сан шыққанша тағы бір-біріне қосамыз. 1-9 тең болады 10. 10 саны да 2 таңбалы сан, демек тағы да бір-біріне қосамыз. 10-0 тең болады 1. Ал енді туған күніңіздің сәтті саны мен таңдаған күніңіздің сәтті санын қосатын боламыз. 9-1 тең болады 10. Бұл да 2 таңбалы сан, сондықтан 1 таңбалы сан шыққанша тағы қосамыз. 1-0 тең болады 1. Бізде 1 саны шықты, демек сіз таңдаған күннің ерекше саны 1 болады. Ал енді 1-ден 9-ға дейінгі сандардың сіз үшін қолайлы не қолайсыз екенін тексеріп көреміз. Егер сізде бір саны шықса, бұл күні мәселелерді шешуге, жоспарларыңызды жүзеге асыруға, келісім шарттарға қол қоюға болады. Мақсатыңызға жеткізер кез келген қадамыңыз сізге сәттілік әкеледі. Екі саны шықса, асықпай ойланып барып шешім қабылдайтын уақыт. Сізді жылдам өзгерістер күтуі мүмкін. Мысалы, жақсыдан жаманға немесе керісінше, бұл уақытта жақсылап ойланып алмайынша тәуекелді істерге баруға болмайды. Үш саны шықса, бұл күні жаңа шаруаларды қолға алып, серіктестікті бастап, бұрын бастаған ескі шаруаларыңызды аяғына жеткізуге болады. Дегенмен де, бұл күні ешқандай жоспарларыңызды өзгертуге болмайды. Сонымен қатар, конфликті жағдайлардан аулақ болуыңыз керек. Төрт саны шықса, үйреншікті шаруалар үшін қолайлы күн. Асығыстыққа салынудың еш қажеті жоқ. Ең жақсысы оңашада қалу. Бұл күні жаңа нәрселерді бастауға мүлдем болмайды. 5 саны. Ал бұл күн тәуекел мен сәтті сәйкестіктердің күні. Жаңа кездесулер мен саяхат жасау және жасаған еңбегіңіздің жемісін жинайтын күн. Бұл орайда өз интуицияңызға сенім артыңыз. Ол сізді ешқашан да ұятқа қалдырмайды. 6 саны шықса, мейірім мен жақсылық күні. Қайырымдылық жасап, достармен шер тарқатып, өкпе мен ренішті жуып шаятын күн. Жаңа жоспар құрудың еш қажеті жоқ. Бұл күні тек жақын адамдарыңыздың жанынан табылғаныңыз жөн. 7 саны. Білім алу мен тәжірибе жасайтын күн. Маңызды оқу мен батыл тәжірибелеріңізді бастауға мүмкіндік бар. Сізге қуаныш сыйлайтын шаруаны қолға алуға да болады. Бұл күні сіздің интуицияңыз өте жақсы жұмыс жасайды. 8 саны. Бұл өте маңызды шешімдер қабылдап, күрделі шаруаларды атқаруға қолайлы болғалы тұр. Бұл өте сәтті және жемісті күн. Тәуекелге барып,
кыйын тапсырмаларды орындап, кыйын шаруаларды сәт атқарып шыға аласыз. 9 саны. Ең сәтті күн. Барлық жаңа бастамаларыңызда сәттілік серігіңіз болғалы тұр. Нен қолға алуға ниеттенсеңіз де, барлығы да сәтті жүзеге асады. Шығармашылықтың адамдары үшін тіпті сәтті күн болмақ. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.